Жалпы булай калай балдар жолу булай сезилип атыр ма? Жок, эч кандай сезилип аткан жок. Жок, бир калыпты өмүр, күндөлүк тиршилик. Энди булай балдар тууралуу бир айтып өтөсүң, сиздин өзүңүз бала чагыңыз барбы? Балдар эмне болуу керек деп ойлойсуң мисалы? А? Негизи калай сезилүү керек дедим да, эмне болуу керек? Билмейм. Өздөрүнүн не пландары кандай болгон өздөрүнүн? Баштап балдар жылы деп белгилеген кездеги пландары не болду деген? Сонун көрүп билип алуу керек болуп турбу? Мен мисалы ойлойм да, азыр чынымен балдар жылы деген такырып негизи жакшы койду да. Өткөн чынымен элдин арасында бала тарбиясына деген муктаждык бар го. Кадыр энди ата-аналар көп, не көп, энди сосын анан балдарды кайка беребиз, калай тарбиялайбыз, тренер, коуч, интернеттен энди сол отбасы тарбиясы, бизде коомдо кандай проблема бар чыгат го. Энди биз Казакстандын энди осу 30 жылда бир жан жакка карап, отбасы тууралуу ойлона баштадым экен, бала тарбиясы тууралуу изденип жүргөн адам көп да. Сондуктан бизде быйылкы жылы ма, соңку 2-3 жылда байкаган чыгарсыз. Андай жеке мектептер көбөйүп кетти го. Акча үчүн жагы ошо айтылатын башка калалар менен жеке мектептер, Алматы, Астанада жеке мектептер көп. Яны адамдар өздөрүнүн балдарын акчаны аямайт деген сөз го. Билим саласында, башка саласында. Энди осу кезде деп кадимсир. Жок, анау балдарга деп тагы да казыр мындай не бөлдү го, типа мектеп ашууга мамлекеттен бир гранттар бөлүнөт. Жок, анан не го? Ар бир балага акча төлөйт. Ар бир мисалы бир не ашат? Белгилүү бир үйүрмө ашат. Сол үйүрмөгө келген ар бир адамдын үйүрмөгө төлөйтүн акчасын мамлекет төлөп берет. А сома негизи балдар жылы деген сома, сонда сол гана ма? Ол да бар го. Балдар жылы деген. Жок, балдар жылында негизи бизде энди байкайсыз ба, анау президенттин тарапына, не тарапынан жакшы уюмдаштырылат го негизи. Басында идея баары күчтүү го. Күчтүү бөлүнөт акча. Жанагы идеялар жеке-жеке адамдарга, мисалы бассейн, кээ бир ата-аналар бар, өздөрүнүн бассейнге баласын апаргысы келет, анан акча жетпейт деген сыяктуу. Сонун баарын өкмөт төлөгөн деген өтө жакшы нерсе го негизи. Ошондой күчтүү идеялар менен башталат да, бирок айналып келген кезде, ошо орундалууга келген кезде бул бир үйдө 5 балага бөлүнүү керек болсо, ал пока анадан мынадан өтүп келет, бир ак балага ма десе? Ошол жерде мындай го, анан эгер сен тиркелсең болот, ал сага бөлүнө берет. Анау үйүрмөгө тегин бара бересиң го, түшүнүксүз ба? Бул жерде ана акчаны кимдерге төлөйт го, жанагы уюмдаштыруучуларга. Бул жерде уюмдаштыратын жигиттер акча табат. Бирок анын кийин жери маселе балдардын колуна ата-анасына эчтеңе устатпайды. Эсиме түштүм, подушевой деп айтат буну. Я, ата-аналардын колуна устатпайды. Бул сизге тек гана эмне тегин кылат. Жанагындай үйүрмөгө барып үйүрмөгө тегин кылат. Бирок мунун бир жаман жери эмне болду? Ада казактардын баардыгы алтыда өзүнүн кишигирим времянкасында орталыкка жиберди. Коранын ичинде мен бул адамдарга атка мүнөт үйрөтөм дегендей кылып жиберди. Документин тууралайт да акчаны алып алат. Балага өзүнүн туускандар, немерелер, жанагы жийин, бөлөнүн баарын тиркеп тастайт. Туускандын өзүнөн 30-40 бала чыгат го. 30-40 бала чыгат го тиркеп. А бирок аларга үйрөтүп аткан эчтеңе жок. Алар 30-да күндө сол түптөп аткан картошканы түптөп атат дегендей. Энди бир жагынан ойлогон чыгар, энди мамлекеттен жанагындай үлкөн шендилер жеп атканда биз жеп калайык деп калк да бар чыгар энди ул. Я. Өзүн андай болбойт го, жагы эсиңиздер ма анау Чымкент жакта ма субсидия бөлүнгөн го малга. Соган кайтарымсыз грант 5 миллионду алып тойго жумсап жиберген ба? Я, сондайлар көп эмес ба? Я. Энди оган действительно азыр бүткүл Казакстан боюнча кадимгидей жабылып тапшырып аткандар өтө көп. Мен мына нерсе байкадым, мен бул бир жагы негизи казактын пысыктыгы чыгар деп ойлойм мен. Биздин казактардын энди бул андай энди жаман жагынан карайбыз го, жемкорлук анау мынау жогору жактан баштап төмөнгө дейин баарында жемкорлук деп айта берсек жемкорлук го, бирок биздин казактардын бир жок жерден акча жасагысы келетин, бир темада жүргүсү келетин пысыктыгы деп ойлойм да. Еще кеп комментарийге кеп элди тонагандар деп аңгеме айтат. Элди тонаган алып. Мен казактардын акча табуу жолдорун карайм го. Мисалы субсидия не деген ол, энди биз энди эч ким устап алган жокпуз го, көрүнбөйт. Бирок көзгө көрүнүп жүргөн мисалы мына Дәулеттен деген блогерлер бар го. Алар не үйрөтөт го жагындай ше? Жага эмне бит? Тургун үй. 1 миллион мен, миллиондор мен декретке чык деген. Я. Сол кээ бир казактын жигиттери битетин сыяктуу ше кадимче. Жага бир беле кылып баланы жасайт. Бир беле кылып. 9 айда. Сонун жага айелине айтат сыяктуу. Айелин документин жага жүгүрүп тууралап, аны бир ИП-га тиркеп, ага бир эки акча түзөтүн кылып, ал бүкүл жерде сол. Сүйтүп 1 миллионга аны декретке чыгарып отуратын сыяктуу. Короче, мени аркамда аштап отур кадим дегендей кылып же. Жок, таныстарымызда да бар, например, мисалы айелдер босанатын кезде кадимгидей ИП-га тиркеп коюп, ИП-га акча салып деген сыяктуу ма? Апсио сол ИП жумуш жасап аткан жок го? Жумуш иштейтин ИП эмес го, просто ичин сондай деген сыяктуу. Бизде мисалы жеке кәсіпкер көбөйсө Казакстан дамыйтын эди го. Ия. Энди сол кезде булдан же жаңы казактан дегенден чыгат го. Сол эски адеттерден арылуу керек болуп тур го деген сондай. Бул эмне проблема? Одан арыламайбыз азыр, мне кажется, әлі арылатын деңгээйде эмеспиз азыр. Эди арылгандардын баары уже Стамбулга көчүп кетти ма десең? Арылган жок, арылгандар эмес, просто не го?
Biz қарапайым қиын жағдайдың кезінде өткенде орыстар келген кезде де қазақты тонаған халық просто ақша үшін бір-бірін лақтырып атқан халық. Айтып отырмын, біз әлі ол деңгейге жеткен жоқпыз әлі жаңағындай. Біз әлі сол қалай ақша істеп қалсам, мынадан қалай лақтырып кетсем, мынан қалай пайдаланып қалсам деген сол деңгейде жүрміз әлі. Сосын анда елін сатып кетті, қашып кетті дейді ғой, например, мысалы. Комментарийде көп көресіз ғой, мысалы, кезгін ЗТБ-ның асты болсын, мысалы. Просто оларда ақша жоқ, бейш, қазір. Ақша жоқ адам не істейді? Жазады, конечно, сол нәрсені. Ақшасы бар адам сонда қаңтардың кезінде болсын, жаңағындай бірдеңе елге бірдеңе болып қалсын, олар көшіп кетеді дейді. Просто ақша болмағаннан кейін не істейміз? Құрсын. Иә, просто құрсын енді, ақшамыз жоқ қой, не істейміз? Кім отырады деп. Ол кезде уже патриот болады. Ақшасы жоқ адам патриот, ақшасы бар адам жанын қорғап қашып жатыр деген сияқты ғой. Иә, енді олар бірақ қалай айтып жатады? Ақшасы жоқ адам патриот деп айтпайды ғой. Патриоттардың бәрінде ақша жоқ қазір. Иә. Жоқ, сөйтіп енді не істемейді ғой, но бірақ енді шын мәнінде сайып келетін болсақ, мысалы, иә, жаңағындай іс түскен кезде действительно қашып кететіндердің қатарында көп адам бар негізі. Комментарийдің арасынан да байқайсың, былай да байқайсың. Кешегі, иә. Мүдде деген жоқ. Ол жағын енді осыны көріп отқан едім, мынау неғылды отта отыр деуі мүмкін, қазір комментарияға жазып мысалы ше. Просто іс түскен жоқ та, ол басына түскен жоқ ол іс. Россия сияқты мысалы мобилизация болған жоқ бізде, например, да, Құдай сақтасын. Егер сондай жағдай болатын болса, ақшасы жоқтар қалып патриот болады. Мобильный телефондағы нәрсені көтере алмайды дейсің ғой, сол ғой сондай нәрсе. Ақшасы барлар болса қашып. Бір дұрыс түсіну керек, бізде осындай нәрсе де кейде адамдар не қылып жатса, сонда не ақша таппау керек па не деген сияқты. Негізі ақша табуда проблема жоқ қой. Қазақтар баю керек деп ойлаймын да, бірақ мәселе бұл жерде тек қана адал деген нәрсе ғой. Жоқ, дұрыс қой, андай ғой, сен действительно бір ақша тауып болмаса, бірдеңе жасап, бірдеңе алып жатсаң, халықтың ойында бірінші тұратын халықтың ақшасын жеген адам деп ойлайды көбісінде. Ол қандай бизнесмен тапты, қандай адал жолмен тапты, маңызды емес. Ең басы сол нәрсесін көрсе, например, да, ол адамды танысын, танымасын, бәрібір ол адам көрсін, көрмесін өмірінде. Астында просто комментарийді біреу бірдеңе деді ма, сол туралы кері негатив, и все, соған ілесет примерно, а, бұл мынандай ғой деген сияқты болса ше. Бізде негізі сол адам қазақтардың бір несі, жалпы қазақ емес, ол бүкіл адамзат сондай шығар, өзінен бай адам жек көретін сияқты болушы ма? Өзінен бай, өзінен ақылды. Солай, ешкім бай болмау керек қой, короче. Мен бай. Сен шай әкеп отырсың. Сен шай әкеп. Просто мен халықтың тарапынан да бір. Иә, иә. Не істеп отқан ғой? Айтыңыз, иә. Иә, бұл камерада енді отырсың. Жоқ, шынымен біз қазір мына жерде айтып отырмыз, қаншама көрермендер көреді. Оларда да енді бір белгілі бір деңгейде біздің ойымызбен қосыла қоймайды сияқты. Халықтың бәрі сол деңгейде емес. Өйткені олардың да өзіндік белгілі бір деңгейде патриоттық сөзімен ісі сай келіп отқан адамдар да бар. Бірақ мынандай нәрсе жаңа комментарийға байланысты шығып жатыр. Мынандай эксперимент жасап көрдік. Біз видео салдық TikTok-қа. Одан кейін астына басында 4 комментарийді жақсы қып жаздық. Өздерің? Иә, өзіміз әдейі жаздық. Сонымен адамдар қосылды, молодец, жарайсың деп. Арасында бір-екеу ғана болды, бірақ оларға қатты акцент берген жоқ. Көбі позитивті комментарий болғаннан кейін бәрі соған қарай қосылып кетті. Сөйттік те, дәл сол видеоны қазір сәл басқа форматта қылдық та, негатив жазып тастадық бірден, бір 10 шақты. Адамдардың бәрі соған қосылды. Ешкім өзінің ойын айтқан жоқ, жаңа комментарийға ілесіп кетті да. Осы жаңа бірінші олар адам қазір бірінші YouTube-та да болсын, Instagram-да да ЗТБ-ның өзін, например, алып қара. ЗТБ-ға просто ЗТБ деген парақшаны аштың ба? Сен негатив жазу керексің деген уже психология қалыптасқан бар ғой. Ой қалыптасқан уже бар ғой. Так, мынада или азаттыққа кіру керексің, или ЗТБ-ға кірген кезде сен өздерің плоштың бар деді. Позитив деген нәрсені оффқа қойып тастайсың да, негатив дегенді оңға қоясың да, примерно. И болды ғой. База бересің. Ана ғой. Жаңа сен айтқан экспериментіңе байланысты кім Мұхамеджан ағаның айтқаны бір бар еді ғой, екі аудиторияны иә бұл негізі 40 бөліп 54-ші жылы ма ресейде яй другие деген социальный эксперимент болған, эксперимент болған, енді көбісі білмеуі мүмкін, айта кетейін, екі аудиторияға бөледі халықты, например, 100 адамнан да екі аудитория, бірінші мына аудиторияны кіргізеді да, бір адамның суретін береді де, соған айтады, просто басына айтып кетеді, мына адам өмірдегі ең сорақы надан адам дейді.
фотосына қарап не айта аласыздар дейді да жаңағы бірінші аудиторияға кірген адам. Ана жаңағы тастап қойды пасыл, мысалы, басына қарап деп басып берді. Бастап берді. Аудиторияның жүзімі соның 100% көзінен көріп тұрған маған екен деп, мынаның көзінен көрініп тұр ғой оңбаған адам екені бірдеңе депші. Мынау деген действительно өзі түрі суық қарасынан, түрі суығынан айтуға болады деп 100% негатив жауап береді анадым. Все хорошо дейді. Ол аудиторияны шығарады да, екінші 100 адамды кіргізеді да. Мына адам өмірдегі ең қайырымды, например, жақсы, ең қайырымды адам, ең мейірімді, ең жақсы адам. Не айтасыздар бұл туралы дейді? 100% көзінен көрініп тұр жақсы адам екені, өте жақсы адам екені түріне айтып тұр ғой деген сияқты айтады да. Вот виж. Осыдан кейін демек сен ілесіп кетеді да, ілеседі. Сен иә, ереді. Сен адамға қандай бірінші тақырыбын не тастайсың, например? Все, түсінікті болды. Комментарий жаңағы деген сияқты басына 5 комментарий прикрепить ет. 3 комментарий. 3 комментарий прикрепленный қып қойш. Мынау надан, топас, оңбаған мысалы. Елін қанаған деген. Болды. Ана видеоны до конца 1.5 минутты көрмейді ол халық видеоны. Комментарий оқу. Комментарий көреді. Ішінде басқа прикрепленный еще нормально. Так, все. Көрінді. Жазу керек. Просто тупо жазу керек. Просто қазір ақпараттық соғыс болып жатыр ғой. Сосын мына комментариядағы өткен жолы бір кісі прикол ретінде жазып қойды. Мен Инстаграмға видеосына комментарий үшін кіремін деген да. Приколдың бәрі сол жақта болады екен да. Иә. Шынымен де. Действительно комментарий дегенде мә, мемшіктер өте көп енді, базар жоқ. Бақса бақса. Просто позитивпен жазатындар бар. А кейбіреулер кәдімгі ішіндегі ана несін бәрін шығарады ғой. Мусорларын. Иә, мусорларын шығарады ғой. А кейбіреулер қазақта ондайды қоясын ақтарады. А кейбіреулер бар, ондай нәрсеге негативке позитивный күлкімен менмен жауап береді де. Осы позитивті, негативті энергия деген сияқты нәрсе бар ғой. Бүкіл проблеманы шешуді сол бір позитивпен шешудің бір жолын қалыптастыру керек сияқты біз ұлтқа да, иә. Біз сен андай шаршатпайсың да бір-біріңді. Ақыл айтып тұрғаның позитивпен и сарказммен жаңа. Сарказммен. Ең қызығы ол анда ғой. Мақсатыңа жетесің ғой. Сен оны анау біреуге кемшілігін жеткізгің келді ма? Жеткізесің. Бірақ әзілдеп жаңа астарлап деген сияқты. А міндетті түрде оны ашуланып емес, неғып емес деген сияқты. Сол кезде өмір сүру де жеңіл да, күліп қойып, миыңда жұмыс істетіп, анаған қайтып жауап беремін, қандай сарказм ойлап табамын деп жүресің да кішкене. Мен комментарий деген жаратты шынымен. Мен бүгін ана кадрын сайлау келе жатыр ғой. Сол алдында бір комментарийден ана кандидаттардың суреті шықты ғой. Иә, иә. 12 кандидат ішінде біздің Қасым Жомарт Кемелұлы бар. Сосын жаңа басқа кандидаттар енді көбін танымаймыз ғой, шыны керек. Қарақат Әбден деген кісі бар, жаңа кітап жазған. Сосын Жигули бар, аты кішкене ерекше деген сияқты. Сөйтсе біреу жазып қойыпты комментарийға. Мынау ауыл әкімінің сайлауы болайын деп отыр ма десем, ішінде тоқайым жүр ғой деп. Бұлай жалпы қалай кандидаттар негізі өзің танисыз ба? Кімге дауыс бересіз деп. Сұрағыңыз ауыр десең. Таңдау қиын. Таңдау өте қиын. Енді Тоқаевқа да өте ауыр болады деп ойлаймын андай кандидаттардың ішінде дейтін заман қашан келеді екен мысалы. Мүмкіндік аз енді. Иә. Ана басқа кісілер енді алдында бір жазған бар, бір 10 миллион үшін қатысайын деп отыр ма екен мына кісілер деп ше. Сайлау агитациясына 10 миллион береді ғой. 10 миллион береді ғой. Соны ойладым да, мен просто иә 10 миллионды алып қалайық деген сияқты қылып қатыстым екен деген сияқты. Жаңағыдай субсидия сияқты ғой. 12 адамға субсидия беремін. Миллион мен декретке деген сияқты. 10 миллион мен қайтарымсыз. Қайтарымсыз 10 миллион. Қайтарымсыз 10 миллион. Сен ешқандай агитация жоқ па? Жоқ, ешқайсысына. Оны пабликтердің, сайттардың өзі ақ агитация жасап берді, уже болды. Болды, оны жасасаң да пайда жоқ дейсің. Иә. Дейді олардың өздері 1 миллион бөлген шығар, сол жаңағындай сайттарға публикацияға берейік деген сияқты. Негізі ана Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бар ғой президент. Соның өзі бір ыңғайсызданып неғып тұрған сияқты маған ше. Олармен қалай жарасамын мен деген сияқты. Қалып отыр екен деген сияқты. Иә, иә, нормальный кандидаттармен бір не істеу керек еді ғой деген сияқты кішкене. Білмеймін, мен Тоқаев 10 миллионды алды ма екен деймін де. 10 миллион. Ана 11-де садақа деген жоқ. Жоқ, 10 миллионды алып тұрып, яна қалғандан 1-1 миллионнан алыңдаршы деген жоқ. Жоқ, көмегім болсын сендерге деп. Аттарың шығарыңдаршы деп, иә. Үш адам шығып қалды ғой неден? Талаптарға сай болмай. Жоқ, талап емес, ешкім талап емес, талап қатаймыз. Талап қатаймыз. Сай емес. Өз күліп отырмыз ғой, ертең Жигули Дайрабай болып кетсе. Жоқ, неге болмасын? Жоқ, мысалы да. Бірақ жаңа айтып отқандай, негізі шынымен же, енді өзіміз де енді мүмкін ғой. Негізі біз бастап бердік қой, енді өзіміз Жандарбек аға, Дәулет аға үшеуміз отырып әзіл ретінде айттық, енді бірақ
Күбік бетті жегілді туралы әзі. Он жеке басына да. Отбасы қалай отыр екен дейді. Отбасына да. Шектен шықпасындар өте көп. Кандидатурасы ұсынылғаннан кейін де артынша көп суыған жоқ, бір күн болған жоқ па? Баласы туралы жаңағындай. Жемқорлыққа туралы баласы туралы ақпараттар ады. Ол кісі дұрыс қабылдауы мүмкін. Потому что мынандай хайпқа бірінші рет ілініп тұр ол кісі. Халықтың вниманиясына оқио, оқио деп қойған сияқты ол кісі. Халықтан отыр, халықтан отыр мен деп. Деп қалу мүмкін. Ішінде әңгіме бар, да? Иә, бірақ енді кілең жаңағы ұлшудың хайптың ортасында жүргеннен кейін бізге кішкене чуть обидно болды мысалы ше. Иә, иә. Неге атына тисіп кетті деген сияқты. Жоқ, Құдай, енді бір тисіп қойса болды ғой. Бүкіл әңгіме соғып кетті, да? Кеше. Шоу бизнесте. Иә, шоу бизнес болсын, КВН де болсын. Бұл сол жаңа ешкім танымағаннан да деп ойлаймын мен ше. Яғни басқа кандидаттарды ешкім танымағаннан да. Или не, жоқ, неге? Просто Жигули деп қойған аты үшін ғана мысалы, иә. Енді болады ғой енді любой ат бар ғой мысалы. Да. Не только Жигули мысалы. Жоқ, просто мынандай болып сияқты мысалы, басқа кандидаттарға прикол сайын десе, аттар дұрыс. Сосын басқа ақпарат жоқ. Жоқ, басқа ақпарат жоқ. Потому что сайлау туралы бірден айту керек болды да. Айту керек болды. Сайлауға кәдімгі тұздық ол таза Жигули болды. Иә, оның аты сайлаудың агитациясына болды. Халық танып тұрған, халық түсініп тұрған, оның атына басқа ештеңе жоқ та енді. Ой, просто. Сол атында ғана. Бұл бізде бір жағы не деп ойлаймын, біздің қоғамның жағы енді бұзылғаны демей қояйық, бірақ біз өнер адамдары нелері танымал да, біздің енді саясаттан ол түгелі мен қазір бар ғой, қарапайым халықтан шығып арбаттама бірдеңеде сұхбат алса, көбісі сол министрлерді де танымайды деп ойлаймын мен. Жоқ, не только министр, өзінің ауылының әкімінің атын танымайтындар бар ғой мысалы. Иә, иә, иә. Ауылының әкімі кім деп, помнишь, мен бір эксперимент па или бір видео көріп қалдым. Әкімдеріңіз кім? Болмаса қаланың әкімі кім деңіз? Қаланың, облыстың әкімінің атын білмейтіндер бар мысалы. Мен енді қазір қайта кішкене анау ауылдың әкімін сайлайтын қып сөйтіп жатыр ғой енді. Сол ойланып шығар деп ойлаймын мен. Бірақ дегенмен не қызығушылық жоқ болып тұр ғой сонда. Ел не болады? Потому что, иә, жаңағындай. Жаңағындай әйтеуір ақша алмасақ әйтеуір. Қазір біздің саясатқа қатысты жаңалықтардың ішінде тек қана ақша таратып жатыр деген жаңалыққа ғана о, 3500 қашан беретіндер ә деген сияқты ше. Иә. Мемлекет ақша беріп жатыр десе ғана біз саясатқа қызығамыз. Қызығып кетіп ақтарып қалай береді, талаптары не деген сияқты ше. Иә, иә, иә. Бүкіл талаптарын орындауға тырысады да, жаңа ішіп қойған президент. Талаптарын бәрін орындауға. Үй береді десе, ақша береді десе. Болды, брат. Ештеңеге қарамай. Туған балаларға ақша береді. Миллион бере ма, 200 мыңын саған берейін. Алып берші ана 800 мыңын деп. Қызық емес. Уже өтпей қаламыз ау деймін. Берейік анаған құрсын бірдеңе деген сияқты. Ананы жемқор қылған халықтың өзі, например, мысалы. Бірақ соның өзін дұрыс пайдаланбайды ғой. Сол ғой, просто. Мен өзім ішім ашитынша ол бопты. Әр түрлі жолдармен қазақтың енді ол жоғары жақтағылары болсын, төмен жақтағы болсын, қазақтар әр түрлі жолдармен үкіметтен бір бәлеп ақша алып қалып отыр. Иә. Негізі ше. Бірақ енді соны ары қарай бір енді қолыңа миллион түсті ма, 500 мың түсті ма, бір 2 миллион түсті ма, енді оны ары қарай бір 4 миллион болатын, 20 миллионын бір нәрсеге салып, жоқ, машина алу керек. Өзіңді біліміңді үйретіп, жоғын емес қой. Біздікі той ғой, той. Той жасайды или машина алу керек? Машина алу керек. Приор алып алу керек болды, приор. Ол мен таңғалатын біздің мынандай, біздің қазақтар приор емес, қайтыған ақша шетеді, ең қымбатын алады ғой, еше қарызға алады да. Сосын ол қымбат машиненің ай сайынғы бензині болады. Оған ақша жетпейді. Сосын оны бір арасында ғана мініп, не ол өмір деймін да енді. Сен оны бір ақша деген нәрсенің, енді ол бәріне ақша керек қой, бірақ сен ақша деген нәрсенің бір өмірде құндылық ретінде, құрал ретінде пайдаланып, қызығын көруің керек қой. Жоқ, ол жердегі басты талап, басты мақсат жаңағы субсидияны алған кездегі халық жақсы жаққа қарай өзгеріп, адам болып, әрқайсысы адам болып бизнесін ашып, чтоб мемлекетке қайта-қайта қол жая бермейтіндей дәрежеге жетсе екен деген әңгіме ғой. Өз-өзін алып кете алса екен, мемлекетке деген негативтің барлығы басылса екен деген сияқты ниетпен белген нәрсе ғой оның бәрі. Айналып келгенде, иә. Сайып келгенде түбіндегі мақсаты сол негізі, беріп отқан жаңағы қайтарымсыз гранттардың барлығын. А біздегі халықтың несіндегі түсінігіндегі мына беттегі түсінік басқа. Лижба алып қалу керек. Бірең сараң бар. Мойындау керек, ол бәрі алып жаратсаң жоқ. Иә, иә, иә. Действительно, все, мен бизнесімді ашамын деп жұмыс жасап, бизнесмен көтеріліп кеткендер бар. Бірақ басым көпшілігі просто тойға жұмсады. Үйдің ремонтына жұмсады тупо. Иә, мысалы. Или бала шағасын киіндірді, например. Ол да дұрыс шығар енді, ақша таппай жатқан кезде анау түсіп қалды,
Бир айтор бир тойып калайкчы бир деген сыякты бир вакытта. Кедейдин жа бир тойган чалабайганы деген сыякты го, я. Мүмкүн сондайга келип калдын. Бо жагынан да кинелей алмайсың. Бирок не сыякты маганчы? Жа балалар жылы, бала тәрбиесе деп атырык го. Сол бала тәрбиесе кеткен нәрсе сыякты бизде энди канча жыл кеңес үкмөт колосунда болдук го. Ой, үкмөттүн дүйнөсүн аяйсың ба? Ол кезде сауда жасауга болмайт неди го. Сомен кесип калган сыякты биздин агалар. Энди биздин анау казыр мен бир кубанатын нерсе мынау Instagram әлеуметтік желі деген нәрсе көк базар болды ғой қазір. Иә. Бәрі айтып бір-біріне сатып атады ғой, деуші. Ол жақсы деп ойлаймын. Продуктыдан бастап, білімге дейін сатып атыраны. Иә, иә. Сол жақсы деп ойлаймын мен бір жағы. Өйткені біздің қазақтар айтып әр нәрсені ақша жасауды үйреніп отыр да. Өйткені айналып келген кезде сен тіл үйренсе шетелге сатсын, Қазақстанның ішінде болса бір-біріне сатсын, бірақ сату үшін адам еңбектену керек қой. Сен ол товарды алуың керек бір жерден, сен оны жарнамалауың керек. Сонда ана айтып сауданы үйренген адам өмірдің бір системасын түсінетін сияқты да. Системасын түсінетін сияқты, өйткені сен бір жерден затты аласың, ол зат саған тегін бермейді біреу. Сен оған ақша тауып беруің керек. Оны біреуден қарыз аласың ба, жоқ ақшаны қалай табасың деген сияқты. Немесе оған қанша ақша бөлген кезде ол ақтайды өзін өзі. Сен мынау жарнамаға қанша ақша кетеді деген нәрсенің бәрін ойлану керек қой. Яғни анау нарықтық экономика дейді ғой. Кеңестік үкіметтен былай қарай кетіп жатқан сияқтымыз да. Енді сол балаларға осы нәрсені үйрету деген нәрсені қолға алу керек сияқты да барлығымызға. Ғалымдардың арасында қазір жаңа заманның мұнайы, енді мынау осыған дейінгі әлемдегі тема мұнай еді ғой. Кім қай елде мұнай бар, сол бай деген. Қазір жаңа заманның мұнайы бұл контент. Ақпараттық идеология деген нәрсе шығып отыр екен да. Қай елде мықты контент бар, сол бай болады. Мысалы, қазір Корея мықты кино шығарады. Бәріміз ақшасын төлеп жүрсін көреміз. Ол сат көріп сатып алады ғой жаңа. Netflix бар жаңағында. Үкіметке кетіп отыр оның бәрі. Сол Кореяның үкіметі байып отыр ғой содан. Сол мемлекеттің қарсына сол. Қарсы түсіп отыр да. Сонда біз енді балаларға бала тәрбиесі, балалар жылы деп атырмыз ғой. Сол ақша табудың бір күшті жолдарын үйрету керек сияқты. Осы біздің енді подкастта бір мақтанып қоятын нәрсе бар. Біздің подкаст бәрі емой, қалауын көріп кетті ғой, интернет деген бәрі. Просто дама, я, интернетпен. Действительно, бірақ интернетке үйреткен, онлайн магазиндерге үйреткен карантин. Карантиннің жақсы жағы бізге пайдасы бір сол. Бір берген пайдасы мысалы, я. Онлайн магазиннің не екенін үйренді халық. Доставка беруді үйренді мысалы, онлайн мысалы. Yeah, yeah. Карантинге дейін ондай онлайн доставка деген халық сенбейтін. Мошенниктер деп па деген сияқты ой болды мысалы. Иә, иә. Құрсыз онлайн немене бәле ол деген сияқты. Біз өзіміз барып алайық. Интернетпен оны қақтан тауып аласың, оны ертең деген сияқты. Размер келмей қалып ертең тағы. А, карантин өзі бір жағынан соған сендіре бастады. Ол реально жұмыс жасайтынын көрсете бастады. Онлайн мектептер ашыла бастады. Бұрын онлайн мектептер бірең-сараң бар еді, бірақ көп дамымайтын ондай. Карантиннің кезінде дами бастады. Осы не істеді? Халықты действительно екі шесе мынаған тәуелді қып қойды карантин бір жағынан. Бұрын кәдімгідей көшеге шығып болмаса жұмысқа барып былай жұмыс жасайтын. А қазір қолын бос уақытында болсын, жұмыста болсын, бәрібір қолынан түспейтін сол телефон. Бірдеңе қарап отырады, или бірдеңе заказ беріп отырады телефоннан. Ол үйреніп алған бол. Біздің санамызда андай бар еді, үйде отырып ақша тапсам деген нәрсе ше. Осы карантиннен кейін әдемі. Бұрын үйде отырып ақша табу дегенге сенбейтін еді карантинге дейін. Карантин деген, а, үйде отырып ақша табу деген осы екен ғой деді ғой, например, енді мысалы. Бірақ өйткені сенбейтіндей де бар, бұған дейін үйде отырып ақша табу деген тек қана комментарийде жазған бірді сөйдіреді ғой, бір. Үйде отырып ақша тапқың келе ма, онда маған хабарлас. Иә, хабарлас. Иә, просто комментарий жазу арқылы ақша табасың бірдеңе деген. Иә, ол өзі бір түрлі көрінетін еді ғой, қуасың ба деген сияқты. Қумаш деген сияқты. Қазір енді ана біз санаға байланысты, жаңағы халықтың санасына байланысты комментарий болсын бәрін айтып отырмыз. Дегенмен қазір әлеуметтік желіде жаңа бір жастардың екпіні байқалып келе жатыр. Ақпараттық нәрселерді жақсы қабылдайтын болған. Мысалы, білім алатын жастар көбеюде әсіресе, мысалы, инфобизнеске Инстаграмның көшуіде мейлінше жастардың қазіргі кезде білімге бет бұрып отқанының бір дәлелі ретінде. Қызығушылығы бар дейсің ғой. Қызығушылығы бар. Өйткені қазір мен өзім жаңа студенттерден көп біраз сұрап көрдім, блогерлер қарайсыңдар ма деп. Блогерлерді қарайтын адамдар азайып кеткен екен да. Карантинде көп болды, десетін блогерлер. Тек блогерлердің артында отты ғой, мысалы, олар қанша ойнатады екен, не ойнатып отыр, не машина ойнатып отыр, болмаса қандай не істеп отыр, таңертең не жеді екен деген сияқты ше. Қысын немен жұпты таңертең деген сияқты ше, например. Сөйтіп қара, десетін екі жылында карантинде кім блогер, ойбай блогерлер. Төбесіне көтер. Пір болып кетті ғой блогерлер. Иә, иә, иә. Карантин бітті 2022 басында. Солар кандидат болғанда. Жоқ, ол кезде дата болды. Президенттің сайлауына бит шығарып жіберетіндей қып не істеді ғой, мысалы қолдады солайынан. Енді 22-нің басынан бастап бері қарай жаймен блогерлер уже қызық емес. Қазір блогерлер сөйтіп не істеді, жаймен әнге кетіп жатыр уже. Аа, түсінесіз ба?
Потому что гиф жоқ, гиф жасай алмайды мысалы уже. Мен де гиф жасағанмын 1,5 жылдан асып кетті мысалы. Бұрын жасадым базарда. Иә, иә. Мойындаймын. Жоқ, одан мен қойып кеткеннен кейін де қаншама гифтер болды. Просто құрсыншы деген сияқты. Сол үшін гиф жоқ, реклама азайды блогерлерге. Не істейді? Жаймен күнкөрістің қамы. Әндер жаза бастады. Бұрынғы кездегі блогерлер ойлашы, қазір әнші мысалы, иә. Сүйтіна мысалы. Барон дейлер, иә. Иә. Оны атын атап түсіністемей қой, ол түсінікті ғой, белгілі. Иә, иә. Блогерлердің көбісі соққа қарай өтті. Ол жаңағындай күнкөрістің қамы. Жаңағындай өзі халық артынан ермеді, реклама келмеді. Жанайхай деп біз ішкі крик души ма осы мен содан пайда болған идеялар, контенттер, идеялар ғой енді жаңағыдай. Да. Но бірақ енді қолыңнан келсе істе контентті. Ешкім саған қой демейді. Жаңағындай бірақ отырып бар ғой көп пабликтер. Анау анамен ажырасты, анау анамен жатып қойыпты деген. Жұлдыздар отбасы дейді, Жұлдыздар ньюс дейді. Бірдеңе кезет, бірдеңе дегендер. Кілең. Өсек. Өсек. Ана астындағы жазып отқан халықты айтамын да, сен не қатысың бар ол жерге? Не қысып отсың ол жерге сен мысалы енді? Екеуі жатқан кезде сен үшінші жатқан жоқсың ғой. Сол ғой. Екеуі төсекте жатқан кезде сен қарап жатқан жоқсың ғой, бүйтіп ол туралы айтатындай мысалы енді. Сол ғой мысалы. Не кәнді бидайың не дейді жаңағындай? Құр құр пісіп, нең бар ол да сен? Өз бидайы өзі құрылып отыр. Иә, сол нең бар ол? Өздерімен өздері жүрген семья ол. Анаған пабликтің егесіне просто комментарий мен лайк просмотр керек болды. Сол арқылы оған реклама келеді, сонымен салады деген сияқты. Иә, хайп керек. Ол жаңағыда Құдай біреуді күнә, біреудің семьясына араласу, біреуді өсек қып таратып деген күнә деген қақ тұрған жоқ ол пабликтің админі мысалы. Иә, иә. Ал соның есесіне ол өзімен бірге жаңағындай әскерлерді алып кетіп отыр да жаңағындай күнәқарлар мысалы. Астына қанша комментарий құсып отыр, жазып отыр. Ей, зачем саған? Сен лучше дамысай басқа жаққа қарай. Сол осы энергияңмен. Иә, осы күшті құсып атқан энергияңмен лучше соны басқа бір позитивке жұмсасай сен өзіңе. Сол ғой сол. Бизнесіңе жұмса, отбасыңда асыр оға жұмса, отырып алып біреуге негатив жазуға емес деген сияқты ғой. Осының өзінде не қақсап отырсың деп, иә айтамын мен. Жазып отқан болуы мүмкін десең, иә. Сондай ғой енді, мынаның өзін дұрыс қабылдаймасаң, значит, проблема бар деген сияқты ғой сізде. Онда сен айды тұрсынбай барып түсіп жоқ енді проблеманы айтып тастаймын. Қалай шешу керек енді? Халықты мысалы оның бір ойын өзгерту үшін. Жоқ, маған былай сияқты. Қалай ойлайсың? Қараш, мен де проблема мынада деп ойлаймын да. Біз енді қазір халық кімнің артынан еретінін айтып отырмық қой, жаңа блогерлер, енді блогерлердің артынан ерді, қазір енді әйтеуір халыққа артынан еретін бір тұлғалар керек қой. Енді бізден проблема туындап жатыр да, қараңыз. Бізде кім тұлға деген кезде, бізде енді әйтеуір әркім бір контент жасаған, ақша керек болған, лайк керек болған, хайп керек болған адамдардың көбісі тұлға. Танымал адамды тұлға дейді ғой. Әйтеуір ертіп жатыр да, әйтеуір артынан. Оның жақсылары да бар, жамандары да бар. Жақсы адамдардың артынан да еріп жатыр, жамандардың артынан еріп жатыр. Бірақ формула қай жерде кімнің артынан еріп жатыр деген кезде, кім заманға сай жұмыс істеп, әйтеуір контент жасап, әйтеуір халық қай жерде жүр? Инстаграмда отырса, Инстаграмда, ТикТокта, ТикТокта соған сай контент жасаған адамдардың артынан еріп жатыр ғой. Осы жерде мысалы жаңағы кандидат дегеннен шығады ғой, жаңағы 12 кандидат. Неге бір жағы деймін да, енді ол тек қана президент болған үшін емес, президент болғанға дейін Қасым Жомарт Тоқаев осы саясаткерлердің ішінде Твиттерді қолданып кәдімгі тұрақты жазатын сауатты адам еді да. Осыған дейін сонысы қызық етін оның ше, кәдімгі өмірін өзі отырып жазады деген сияқты нәрсе ше. Сосын ана неде Инстаграмда суреттерін салатын еді ғой. Сонда білесің, Редмимен түскен сурет шықты ғой. Қызыл курткасымен ба? Қызыл курткамен ше, хит болып ше. Сол өзінің соткасы дейді ғой Редмимен, егер рас болса. Сондай дейді ма? Сол өзінің соткасы Редми дейді сол. Андай не ұстамайды дейді, айфон не ұстамайды дейді, Редми дейді. Енді рас болса енді, ол құдай біледі. Бірақ айтқым келіп жатқаны, ол қалай болғанда да басқа кандидаттар бар ғой. Сол кандидаттар мықты тұлға шығар, олардың идеялары сұмдық болуы мүмкін, олар қазаққа өте пайдалы адамдар болуы мүмкін да. Енді президенттің сайлауына түсіп, президент болмаса да әйтеуір министр болып кететін деңгейде болуы мүмкін. Тоқаевтан басқасының барлығын жеке басын кәдімгі білмейміз ғой мысалы. Сол айтқым келіп жатқаны, олар халықпен араласпайды ғой, тұлға емес болып тұр да. Мысалы ол, мен ойлаймын да, біздің қазір мықты ғалымдарымыз бар, мықты саясаткерлеріміз бар, осы әлеуметтік желіге кіру керек деп ойлаймын да кішкене. Контент жасап ше, қызық-қызық қып, белгілі бірдеңе. Қазір енді. Жоқ, олар ойлауы мүмкін да, например, мен қазір интернетке кірсем, бәрі мені жеп қояды деген сияқты. Халықпен лучше контактпен жасамай-ақ қояйын. Шегірткеден қорықсаң, егін екпе дегендей ғой енді ол.
Жок, ол кисилер оны керемет түшүнүп турган жок го дейм мына. Ол кисилер мисалы кейбир кисилер жакында гана бир инфо Жигули Instagram ачты мекен өзү? Осындай неден келген? Өзү кайта ачты да. TikTok берет адам го азыр. TikTok жерде атат. Жигули деген жерде отурган онлайн аскер келген бир киси менен сөйлөштүм да. Энди ол киси оган дейин онун бир несин билмеген экен. Кадимги мугалим болуп жүргөн экен да. Ал осындай жаңа ғалымдар болсын, ел алдына шығып жүрген кісілерді бір продюсер ма, білмеймін, бір ассистенті болу керек шығар, оны дамыту керек шығар, маркетингін өсірген кезде халыққа мейлінше негізі танылса ол. Жоқ. Енді жаңағындай ғой енді. 10 миллион келді ғой енді, соны жұмса керек қой соған. Соны 10 миллион. Маркетинг. 10 миллионға аккаунт ашу керек еді. 10 миллионға оның бүкіл текстін жазатын кәдімгі SMM жалдау керек еді мысалы. Ол туралы ақпарат беретін, например. Бұл кісі мынандай-мынандай жылдары, мынандай аралықта мынандай жылдар аралығында мынандай қызметте болған. Бұл кісі емес, ол кәдімгі өзі мысалы видеоға түсіп та, сіздер мен туралы білгеніңіз келе ма? Мен қарапайым анамын, бірақ мен қарапайым ана болса да осындай жағы неге отыр? Шетелде кандидатқа түсетіндер мысалы, иә? Олар өз өздері туралы ақпаратты береді, барынша беруге тырысады. Иә. Семьясын көрсетуге тырысады, болады ғой, бір иттермен қыдырып жүреді көшеде мысалы. Твиттер деген нәрседе қазір Қасым Жомарт Кемел отыр деп жатырмыз ғой, сол сияқты Трамптың твиттері қызығады ғой. Иә. Трамп мысалы өзі президент болып тұрған кезде президент болғанға дейін, қазіргі күнге дейін бірдеңе жазып жіберсе хит та ол. Кәдімгі бірдеңені пер жіберді деген сияқты. Иә. Әйтеуір өзі туралы ақпарат бергені, әйтеуір бір анау елмен бірге да. Болып жатқан оқиғаға әйтеуір бір ойын береді. Қандай ғой? Егер ол адам осы уақыт кандидатураға дейін, например, иә, кішкене өзінің өмірбаянымен, фото видеосымен, болмаса істеген қызметімен, ісімен халыққа танылып атса, халықта оған деген негатив болмас пе еді? Иә. Мысалы. Жақсы жүрген жігіт қой деген сияқты, иә? А просто из ниоткуда появился, мысалы, шықты мынау кім деп қалды да? И халықта бірден позитив ой пайда болған жоқ анаған деген. Енді ол танымайтын адам қайдан позитив болады? Қайдан танып пайда болады деймін да? Сен үйіңнің алдында да бір танымайтын бір адам келіп тұрса, ой жаным айналайын демейсің ғой. Жаным айналайын демейсің ғой, бұрынғының адамдары емес қой. Кімсің әй ғой примерно. Бұрынғы өзіне де, кімсің, не үшін деген әңгіме ғой мысалы. Жоқ, бұрынғының адамы болса да, ол анау кішкене өзі танымайтын адам екенін біліп, мен құдайы қонақпын, құдай жіберді мені деп бүйтіп деп түсіндіріп, бір келтіретін ғой енді ол кезде. Мына кісілер вообще ештеңе демеді ғой, просто. Жоқ, құдай қонақпыз емес. Жоқ, жаңағындай ғой енді. Хотя бы дайындалып келу керек еді ғой мысалы. Иә. Кандидатураға түсетінін біліп отыр мысалы, иә. 2 ай алдын болды. Хотя бы 2 ай алдын болса да Instagram ашып, ақпаратты жылдам беруге тырысып, информацияның бәрін салып, өзін таныстыруға болар еді ғой мысалы. Баға бір екі анандай. Жоқ, енді мынандай ниет болмаған сияқты кейбірінде президент боламын дегенде, өткен өткен жол бір видео тарады ғой. Оның артында андай ойда тұрма деп қаласың бір жағынан. Так, сен емес, сен 10-ның шығыңдар бері қарай. Сайлауға қатысасыңдар деген сияқты ше? Кандидат болсыңдар деген сияқты. Сондай тұрма деп ойлап қаласың бір жағынан. Енді қазір вообще саяси ойынға да түсінбейсің ғой. Иә. Ойын ойын емес екен, ойын емес деген ойын болып шығуы мүмкін, ойын деген ойын емес болып шығуы мүмкін. Ойын деп ойлап жүрген нәрсенің бәрі ара ең соңында от болып қазір украинаға соғып кетті ғой. Сондай болып кетуі мүмкін да мысалы. Соны көп біле береміз. Сол үшін жаңағындай айтып отқан нәрсе сол ғой. Кішкене берсінші ақпарат, халықта негатив пайда болмайды, или халықпен контактта болыңдаршы всегда. Жақын жүріңдерші. Жүріңдерші, хотя бы қашанғы жүре бересің, оны алыстақты. Мысалы, бар депутат болып жүргендер, который всегда пост салып атады әйтеуір, всегда бірдеңемен бөлісіп атады. Халыққа көп нәрсе керек емес қой. Халыққа өзі сәл жақындаса бар ғой. Иә. Кәдімгідей сұмдық жақсы көріп кетейін деп тұр. Кеше мысалы анау Қостанайда өрт болды ғой. Сол кезде мысалы президент бірден барды. Сөйтті да ана киіммен барып екі айдың ішінде үй салып береміз деді да, үй салынды ғой енді бірден. Мә тиктокта не деме алдынан шықты да, ел деген риза болып айтты, істеді деп жаңағы кәдімгідей қайта қайта бүкіл нелерге салып неғып жатыр да. Сонда бір көп нәрсе керек емес та, барды айтты, істеді. Енді ең қызығы оны бұрын да істеп жүрген болуы мүмкін шенеуніктер басқалар. Бірақ әйтеуір анау көрсетіп тиктокпен түсіріп қасына мобилограф алып алды ғой қазір. Жақсы да. Ол өйткені насихат жоқ. Мен мысалы кім түріктің президенті Ердоғанға риза болатыным, ол жақсы президент болуы мүмкін, жаман президент болуы мүмкін, бірақ оның қасындағы командасы оны насихаттаумен күшті жұмыс істейді да. Әрине, онымен өте жақсы жұмыс. Қандай видеолар, қалай, қай жерде не айтты, кесіп алып, таратып деген сияқты. Еші болмаса, әйтеуір бір тұрғын үйіне барып, кешкі ас ішіп отқан, болмаса завтрак ішіп отқан. Ана көпірден секірейін деп отқан адамды аман алып қалған деген сияқты нәрселер қандай күшті. Жоқ, сондай нәрсе хотя бы болсын да енді. Жақындап, иә. Оны кейін халық өзі ары қарай өзі саралап алады. Ой, мына показуха істеп жатыр ма? Ол Құдайдың алдында мүмкін дұрыс істеп жатқан шығар мысалы. Халыққа былай көрінгенмен деген сияқты. Әйтеуір берші информация.
Айтөр халык мен жакын жүрүп, ия, айтөр кичкене жок болуп кетпеш деген жерде. Болуш, ия. Жок болуп кетип сайлоого түсө алмай, мисалы. Ия, ия. Сайлоодан кийин жок болуп кете алмай деген сыяктуу го, мисалы. Вот, сайлоого кийин жок болуу бар, сайлоодон кийин жок болуу. Кийин жок болуу бар деген сыяктуу го, мисалы. Ия, ия. Ойбой, сайлоого дейинде Косановдун агитациясы кала жүрүп, мисалы. Мен кандай, ол бар болду көзү сайлоого. Ол кезде сайлоого дейин болду да, сайлоодон кийин жок болуп кетти, мисалы. Туура сол сыяктуу. Косановдун кото кардык го. Косановдун менен халык косагарып кетти го, мисалы деген сыяктуу. Шашыбыз косагарып кетти. Айтпа, сондай сыяктуу го. Кичкене болсунчу деген сыяктуу. Сол го, ия. Жай макул, биринчи чыкканыңда негатив аларсың. Экинчи постуңда негатив аларсың. Үшүнчү постуңда бир жерде жүргөн кезде бир жаксы бирдеңелер айтып, оюңду дурус политиканы калай жүргүзүү керек экенин айт. Халык жай менен охо, мына кичкене дурус сыяктуу дейт. Төртүнчү постуңда рахмет айтканыңызга деп жазуу мүмкүн халык. Бешинчи постуңузда дурус айтасыз деп жазуу мүмкүн. Мисалы, э? Негизи ал жакшы жигит деп айтуу мүмкүн бирге дейт. Жетинчи постуңузда мен сизди колдойм деп мүмкүн, мисалы, э? Биздеги чиновниктердин баарлыгы халыктын негативинен коркат, кашат, кашат. О нерседен коркат и кашат. СМИдин көзүнө түшкүсү келмейт даже. Камера көрсө качып бараттын депутаттарды көрдүк го, мисалы, министрлерди көрдүк го, мисалы. Бәлесінен олақты бе? Иә, кімдерді көрдік мысалы, қаншама, иә? Ол не? Жоқ, жоқ, мен жауап бере алмаймын деп бе? Жоқ, жауап беремін. Просто халықпен контактқа түсуге қорқады. Қорқады. Иә, иә. Халықпен контактқа түсуге қорқады просто. Мен ойымша сол мысалы. А қорққаннан кейін, қашқаннан кейін халықта не істейді? Екі есе негатив пайда болады одан. Негатив пайда болады. Иә. Бізде Гүлжан Қарақұсова мысалы, действительно единственный қорықпайтын сол кісі деймін. Қазақ. Бір бала жақсы, екі бала өкінішке орай. Қазақша ең жүрі болсын. Жоқ, ол кісіге мен ризамын өте. Иә, иә. Халық негатив айтып жатыр ма? Вот, халық негатив айтып жатса да, бәрібір сол қайта-қайта сол бейнесін көрсетіп. Но виш, ол шынайы. Иә, иә. Оны кейін халық не істеді? Ол шынайылық жетсе болды. Басында уа деп жеді. Екінші видеосында не деді? Күлт керек. Өзіміздің өндірісті кетті, иә. Басында бір бала жақсы, екінші бала өкінішке орай деді. Жайлап жайлап келе жатыр ғой. Жайлап келе жатыр ғой. Жаңағындай ғой мысалы. Сол видео кетіп еді, астында жеді қалды. Жоқ, ол кісі қырысып отыр да. Жоқ, дұрыс қой. Ол кісі қысылмайды. Иә, біздің халықты неге жаңағы негативті. Соңғы видеоларына қарай уже жаным апа деп кетті ананы уже. Халықшы жаным апа. Үйреніп келе жатқан ниетіне рахмет бұл кісінің деп. Иә, иә, иә. Уже күшті қабылдап қалды. Не істі? Ол кісі. О, бірінші реакция бізде әрдайым жаман ғой. Айтпаса анау кім ұйқым келмейді деген шықты ғой. Ол бейшара негізі ресейден келген қазақ екен. Ресейден келген қазақ екен. Қазақша үйреніп жүр екен. Ондай әдемі әнді жазып. Yeah. Ана кімге Рамазан деген қандай күшті сөзін жазып берген де, сөзі күшті. Соны шамасы келгенше әйтеуір айтып, келіп жатқан енді айналайын ғой енді азамат қой. Біз алдық та оны енді ит терісін басына қаптап жан жақтан. Ит терісін басына қаптады да. Айтады ма, айтып айтып болды да өлеңін тыңдап. Енді тоштай жасай берген шығар ол. 4 миллион просмотрға жіберді халық өзі. Айтып отырмын ғой, өзі өзі бір жағынан құсыпсады, бір жағынан қосып отырмын. Ол бейшара шынымен ұйықтай алмай жүрген шығар енді. Жоқ, ол да андай просмотр, андай вниманияға ие болып көрмеген өмірінде ол. Ол қайта қуанып жүрген болған кезде. Қуанып жүр ол кісі қайта. Қуаныштан ұйықтай алмай жүр. Ол кісіге бір сұхбатына көріп қалдым, маған біреудің негативі мені не волнует деді ғой. Я просто мен өзімнің сүйікті ісіммен, хоббиіммен, жақсы көретін нәрсемен айналыса беремін дальше деді. А бізде күйіп пісіп жатқан не? Халық бір-бірін деп жатқан халық астында комментарийде. Сен не ал деп отырсың, оған бірдеңе деп ана айтады. Сен нең кетіп жатыр бірдеңе дейді. Сен аузыңды жап іште бір-бірімен қырып жатыр астында ше мысалы. Ана апам бүйтіп отыр да кішкене молодцы деген сияқты. Спасибо за просмотр деген сияқты. Ештеңесі кетіп жатқан жоқ. Өзі маркетологияда сондай заңдылық бар ғой. Если о тебе плохо говорят, значит о тебе говорят деген. Ғой жаңағы. Яғни сен туралы айтып бір әңгіме болса айтып жатыр деген иә әйтеуір айтылып жатыр деген сияқты. Бірақ енді действительно ол кісі еңбектенді, қазақша сөйлеуге ұялған жоқ, ән айтуға ұялған жоқ, например. Әйтеуір бірдеңе істеп көрді. Бірдеңе істеп көрді. Мәселе сол ғой, бізде қазақтар әйтеуір ештеңе істемеген адамдар ғана комментарий жазатын сияқты. Бірдеңе істеген кезде әйтеуір ол қате болады, бірдеңе болады, бірақ әйтеуір бірдеңе болады ғой енді. Кезірген нәрседе біз айтамыз. Ең басты түсіну керек нәрсе комментариймен ештеңе шешілмейтінің ғой меніңше. Өйткені ол бәрібір көтеріліп кетпейді, түсіп кетпейді ол комментарий жазған. Жоқ, комментариймен ештеңе шешілмейді емес, болады.
Жоқ, елдің пікірі ескеріледі ғой. Бірақ жаңағыдай негатив нәрселерді айтып отырмын ғой, бір-бірімен қырылатын. Негативпен де кедейшілік беретін нәрселер бар, негативке де көңіл аударады. Ой, бұл сен негативпен шешіп жағынан енді. Негативпен деген сияқты. Ләйла апамен кедейшілік қалай болды, позитивті түрде айтпақшы. Нәрсе, қазір оған көшеміз десең. Бар ғой мысалы, Дәулеттен парақшасында кешек Чоконың қазақша сөйлемеймін, тілді бірдеңе деген сияқты. Комментарий жазды просто халық. Не істеді? Ананың вниманиесін аудартты мысалы. Анаған барып оңбаған сен орыс елді біздің елден нан тауып отқан жоқсың ба деп негатив жазды анаған барып. Одан ештеңе шешілмеді ме? Шешілді проблема. Ол ана бүгін кешірім сұрады. Кешірім сұрады ол еще. Сосын қазақша сөйледі еще ол. Және барлық өзінің жағы нелердің барлығы приложениелерінің почти жартысын қазақша аударып тастады уже. Бір күнде, бір күнде. Иә, соның бәрі еш бірақ күнде болған нәрсе. Бұл жерде мәселе мынандай ғой, негативіңді болмайтын нәрсеге емес, елдің пайдасына, принципке. Пайдаға қарай істе, негатив. Принципке қарай, иә. Иә, принципке қарай, но ол айтылған нәрсенің орынды болу деген сөз. Иә, соны айтқым келді. Мысалы, қазақтың дүние болса, ол мақұл да ол. Қазақтың мысалы мүддесі үшін, тіл үшін болған негатив деген ол жақсы емес қой, намыс қой. Иә, ол жағының не жоқ. Жаңа позитив көрдік десек. Ләйлә апамен кездестіңіз? Иә, кездестік десем. Жоқ, ол кісі негізі ол жерге мені Ярикпен бірге ведущий қылып шақырған ғой. Сөйтіп ол жерде жайдарманның батылы болатын болды да, енді батылы екі командадан деген сияқты. Төрт команда болады деген сияқты. Ойынға бір сағат қалған кезде ма? Ана игра деген болған сияқты ғой, сол сияқты ғой негізі. Енді ұқсас формат соған. Иә, жобаға ұқсас. Енді ол кез келген жерде болып кетті ғой қазір, потому что квн дегенде балл беру деген қызық емес уже. Домашка ойнау не ойнау деген сияқты, лучше осындай батылмен қызық деген сияқты. Иә, иә, бірте бірте айтысқа келеді, сырылып алып келедік қой десең, айтысып та жүріп қой десең. Сөйтіп бір сағат қалған кезде ме айтты ғой, короче ләйлә болады деп. Бесінші жюри таппай жатқан өздері. Бесінші жюриге кім болады деген, Дәурен Абаев болады деген. Маған хабарласпаңыздар бесінші жюриге Дәурен Абаев болады деген, сосын Дәурен Абаев келмейтін болды деді. Кім болады енді деп, о табамыз деп айтты. Бір сағат қалған кезде Ләйлә болады деді. Сұлтанның қызы деді ғой деп. Ләйлә сұлтанның қызы болады деді, сосын ханның қызы деген сияқты. Сұлтан мені деген қалай деген сияқты. Не қылдыңдар деген дей ма? Маған келіп кетері жоқ қой, по идее. Просто ол кісі өзі ыңғайсыздануы да мүмкін. А бірақ ол кісіге де өзі қызық емес шығар ол тема қазір. Маған да қызық емес ол тема деген сияқты. Бірақ жаңағындай сырт жақтағы әңгіме ғой, виж. Ләйлә болады дегеннен бастап жан жағында организаторлардың нелердің әңгімесін тыңдайсың ғой, Ләйлә болады кім, Ләйлә болады кім, қалай болады кім деген сияқты ше. Маған қызық емес болып тұр да ол жерде. Просто шығамын, айтамын деген сияқты. Сөйтіп сондай нәрсе болды. Шыққан кезде енді әр жюри таныстырасың ғой жаңағындай. Иә, иә. Таныстырған кезде ол кісіге енді подводка жазылмаған да мысалы. Арнайы не жазылмаған? Арнайы жазылмаған. Сценарийде жоқ. Осындай бірдеңе бірдеңесін, бірдеңе болды жаңағындай, иә мысалы. Бірдеңе актер, бірдеңе деген фильмдерге түспеген Әбунасы Сереков мысалы да жазылды мысалы. Именно соған келген кезде ештеңе жазылған жоқ деген сияқты. Сосын балалар да ештеңе айтқысы келген жоқ маған, қатты сенің проблемаң қой, өзің шеш деген сияқты. Сосын енді жаңағындай ситуациямен шығу керек болды да. Әзілмен. Иә, әзілмен, кішкене сарказммен, әзілмен. Қайда жақсы болды ғой деймін, екеуіңіз бір қазір шұрқырасып кетті ғой. Да, иә, ол кісі де позитивті қабылдады, мен де позитивпен деген сияқты. Иә, иә, қайта бір. Иә, ал халық біріккен жақсы ғой. Жоқ, дұрыс қой, біріккен жақсы ғой. Бір бірімен қазір и так та бір бірін жеп жатқан халық та көп қой мысалы. А халыққа уже андай қалай болады екен деген сияқты, осы сырт көздің әңгімесі уже. Бұрын қырылды ғой, соттасты ғой, енді қалай қазір көрейікші не істейді екен деген сияқты. И жаңағындай нәрсені бергеннен кейін халық жүріп кетті ма, босап кетті ма? Жоқ, босап кеткенде бір жағынан жарылып күліп жаңағы жақсы қабылдады. Ну здравствуй Ләйлә деген сияқты ше, кездестік па ақыры деген сияқты. Жерді омалақ деген сияқты. Соның бәрі осы. Ол кісі өзі күтпей қалды ғой негізі. Сөйлегісі келіп еді, ары қарай жалап кеттіңіз ғой. Иә, ол бірдеңе айтайын деді ғой маған, бірдеңесі мен айтқаннан кейін. Сонымен қалып бір қарасам аузында құм құйылып десе. Жоқ, содан кейін мен типа айтып жібердім ғой енді, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері деп. Жоқ, дұрыс болды, өте жақсы болды. Әйтеуір қазақтың енді мына бізде жаңағы комментарий жазу керек қой адамдарға. Сол айтады қалып атқан, неғаған деп кең тарайды да. Бір жағынан бір жағынан неге шоу ғой ол да. Жоқ, шоу ғой, иә, ол бір жағы шоу ғой, бірақ мына қазақтардың бірігіп жатқаны, тарап жатқаны ше, сол жақсы деп ойлаймын да. Жоқ, астына жаңағыдай жазғаннан кейін көп адамдар жазды енді, біраз адамдар жазды.
Малатсы достасқандарың дұрыс болды деген сияқты. Осындай нәрсені қараған жақсы ой да. Ұрыспайықшы бір-бірімізбен. Білесің бе, бір жылдар анау екі қазақ. Өте күшті комментарий жазатын адамдар бар мен десем, например. Не басқа сайттарда да бар ғой, бірақ өзімде де. Я Нұрболхан, не істейсің? Бәрімен қырылмай қойшы, ұрыспай қойшы. Бір-бірімізбен бәріміз дос болып қайта бір-біріміздің сөзімізді сөйлеп қазақ болып жүрейікші. Онсыз да не істеп жатқандар көп қой, азбыз ғой. Бізді айтыр түйреп жатқандар да көп қой деген сияқты. Осындай кезде қиын кезде бірге болашы деген адамдар бар. А жаңағындай шалынғанымызды күтіп отыратын адамдар бар. Жолымыз болмай қалғанын, бір жеріміз ауырып қалғанын күтетін адамдар бар. Жоқ емес. Сотта сайын кезде жеңілетінімізді күтетін адамдар бар. Ол да бар. Бүкіл адамдар бар. Бүкіл адамдар бар. Кәдімгідей қандай тараптағы жақсы жаман жағындағы адамдар болса, бүкіл нәрсені қолдайтын адамдар бар ғой деген сияқты. Иә, иә, иә. Сондықтан жаңағы нәрсені позитивпен қабылдады Лейлемен деген сияқты. Сол жақсы, осындай әйтеуір жақсы жаңалықтың тарағаны күшті ғой деймін да. Біз бір жылдар анау екі қазақтың жігіті бокстың финалында бір-бірімен төлеспей қойды деген тарады ғой. Қандай күшті да, әйтеуір қазақтардың бір-біріне мейірімді болып жатыр деген нәрсенің тарағаны мен үшін күшті деп ойлаймын да. Өзге елге үлкен астындағы комментарийларды оқыңыздар ғой примерно. Да. Ой, біз қазақтар біріксек қырамыз ғой дейді. Иә, иә. Тура сол пабликтен шықты. Жаңағындай Жұлдыздар Ньюс деген астына кіріп қойшы. Сол кезде қазақтарды көресің. Бірі біріккен қазақтарды. Бәрін кеткен бәрі. Айта алмайсың. Анализ де жасай алмайсың, бірақ негізі мынандай ғой, қараңыз. Ол менің ойымша мынандай да, анализ жасаудың қажеті жоқ. Қазір жасауға қажет болғанда, ол қай заманда болмасын, жақсылық пен жамандықтың күресі бола береді ғой. Жақсы адамдар болады, жаман адамдар болады. Енді біздің жұмысымыз сол жақсы адамдардың қатарын көбейтіп, олардың әйтеуір алдыға озып жеңе беру да. Өйткені бір жағы уақыттың өзі сол бірігу керек екендігін көрсетіп отыр ғой. Мына айналадағы саяси жағдай да оңай емес. Жаңағы соғыс басталып жатыр деген сияқты Украинамен. Енді оның арты не болады деген сияқты нәрселер бар дегендей ғой енді. Сондықтан өзі қазақтың қазаққа жаны ашымаса, басқа ешкімнің жаны ашымайтыны өзі де көрініп кеп жатыр ғой ақырын-ақырын. Айналып келгенде сол кімнен көмек сұрайсың басыңа іс түскенде? Сол қазағыңнан сұрайсың ғой. Сен интернетте жамандаған жұлдызыңнан кейде көмек сұрайсың ғой мысалы. Иә, иә, иә. Солар ғой. Көмек сұрайсың. Болады иә, например, Құдай сақтасын. Жеп көрдің жұлдыздардың бәрін жеп көресің. Кейбірі жазып қойыпты. Сахнада жүрген бүкіл жұлдыздар жеп көрім дейді де. Просто тупо жеп көрім деп жазып, комментарийді оқыдым мен өз басым. Осы сахнада жүрген кім көрінеді көзіме, соның бәрін жеп көрем дейді. Ертең Алла басыңа іс беріп, мысалы, Құдай сақтасын, бірдеңе болып қалды. И сбор жинау керек болды. Қайтадан соған келесің ғой мысалы жұлдыздарға мысалы. Күнің түседі ғой мысалы. Күнің түсірмесің Құдай. Но вообще саралап қарайтын болсаң былай. Бізде бір ғана мәселе бір қазақты бір қазақтан артық кем болмау керек қой. Сол ғой, жоқ, сол кезде де жамандығында бірге қалды. Сол кезде деген көмектесті мысалы, иә. Қаншама зборға көмектескен адамдар бар бір-бірімен. Блогерлер бар, әншілер бар, зборға көмектесті. Айкенің өзінде миллиардты жинау көмектескенде бәріміздің басымызды қосып көмектесті де. Ол не деген? Бір қазақ болып кәдімгідей, вот действительно сол кезде қазақтың мықты екенін көрдік мысалы. Көрдік дұрыс айтасыз. Сол кезде бірақ екінші клан болған екен де мына жақта. Екінші клан, который сырттан қарап отырып, мына ақшаның бәрін неғып тексермей жатсыңдар, қайқа түсіп жатқан деген адамдар болған екен мысалы. Феншуймен айналысатын, қазір феншуй деген нәрсе бар ғой. Иә, иә. Сол феншуймен айналысатын кілең қатындар отырып алып. Отырып алып. Иә. Өздері бір тиын қайырымдылық ақша бермеген мысалы. Солар отырып алып, мына миллиардтардың бәрін мемлекет неғып тексермей отыр дейді. Қайда кетіп отыр? Қайда кетіп жатыр мынаның дейді. Отчеті қайда дейді. Бала емделмеді. А оның мынаяқта баланың барғанын, самолетке мінгенін, отчетқа, больницаға бергенін бәрін. Сенің өзі бір түсініксіз нәрселерге ақша төлеу емес пе айналып келгенде? Феншуй деген нәрсе просто андай ғой. Ақылың жетпейтін нәрселерге ақша төлейсің ғой жерде деші мысалы. Жоқ, просто жаңағындай өткенде мен феншуйларды да салдым ғой, күліп деген сияқты өзім. Не дейді Құдай, квартира алатын болсаң дейді, есігің ашылған обедет лестницаға мен мінген кезде дейді да. Тура лестницаға мінген кезде есігің болмау керек дейді. Квартира алған кезде дейді. Не дейді Құдай? Иә. И сосын плитаң дейді, есіктен кірген кезде тура алдында плита тұрмау керек дейді. Кірген кезде? Ақшаның бәрі тамаққа кетеді дейді. Прям есікке қарап тұрмау керек, ақшаның бәрі осы сыртқа тамаққа кетеді дейді. Басқа кірмейтін әңгімелер бар. Бүйтеді октябрьдің, например, да, октябрьдің 7-сі, 28-сі, 14-і аралығында собеседованиеге бармаңыз дейді. А, мінекей. Ашын өліп баратсаң да? Ашын өліп баратсаң, просто ол күнде жолың болмайды дейді. Мәссаған. Бөліп қойған айдың 30 күнін 30 түрлі себепке бөліп қойған.
Соған ана күн біреу жұмыстан шығайын деп атқан адам бейдет 28 күн семинарға барма деді ғой. И біреудікі тура соған келіп қалды да, например, жаңағы феншуй біріне звондап, болмаса жазады, осы күн маған собеседование қойып қойып, не істеймін, барайын ба деді, анау барма деді, мақұл бармаймын дейді. Не отындай ана собеседование болмаса, анау жұмыссыз қалды, мысалы ойла. Ананың тыңдап атқан астында клин кәдімгідей. Білмеймін мен. Құдайын ұмытқанға әйелдер ма мысалы? Кілең әйелдер бастамынан базар жоқ. 99% әйелдер мысалы. Әйелдерді алдау оңай ғой. Иә. Үйіңдегі әйеліңді алдай аласың ғой мысалы. Эмоцияның адамдары ғой. Эмоцияның адамдар. Әйелдерді алдау оңай. Әйел құлағынан семіреді деген қазақтың мақалы бар. Жаңағы феншуймен айналысатын әйелдер не істейді? Соның бәрін жазады да. Біреу болады. Тупо сапада дедік қалды. Тупо сапада дедік қалды. Болады ғой енді. Құдайдың ісі ғой мысалы. Соны не істейді? Анау не істейді? Жаңағы піріне табынады, короче. Феншуймен айналысатындарына табынады. Сіздің айтқаныңыз. Бұлардың көрсетігі тосын андай психологияны мықты біледі ғой. Сапада дейтін нәрселерді кішкене былай келтіреді да, турасын. Жоқ, ол кәдімгі өмірінде бұрын өзінің өмірінде өткен жизасын алып келіп, мынаққа несіне қоса салуы мүмкін ғой мысалы. Иә, бойларына түйгізеді ғой дейді. Көп ұйықтамай басың ауырады деген сияқты тығып жібере салады ғой кәдімгі. Мына күндері кешкі сағат 6-ға дейін ұйықтамай басың ауырады десе, анау ұйықтамайды сол күнге дейін мысалы деген сияқты ғой. И так түсінікті ғой, ал кешкі 6-ға дейін ұйықтасаң басың ауырады деген сияқты. Мына пример мысалы. Сондай нәрселерді көресің, ана іші бүйтет. Ол әйелдер отырып алып, кілең жаңағы азборға жинаған айнұры бар, дәулеттені бар, мені бар, бәрін өзінің инстаграмынан істейді. Короче, отырып алып жамандайды. Мәса. Ана халық комментарий жазып, аккаунтында статистика көбеймей ма? Ә. Сол күні 15 000 теңгеден курсын сатып жібереді ғой жаңағы феншуйын. Сол күні. Сол күні күтпейді. Таңертең бастаса қайтты, кешкі сағат 9-да курс ашып жібереді мысалы 15 000 теңгеден. Аттарын айтайын десем айтпай ақ қояйын мысалы. Иә, иә, иә. Оны соттасып, сторисіме салып қырылып жүргендерін де біледі ғой мысалы. Бізде оны есіңізге отқан шамалы. Иә. Сендерге де қызық емес. Но, бірақ жаңағыдай соның артынан еріп отқан кілең әйелдерге айтарым, кішкене ойлаңдар, Құдайды ұмытпай. Иә, иә. Болмайтын нәрсенің артынан ермей жаңағындай. Андай ғой, байығың келсе дін ойлап тап деген сияқты ғой. Иә, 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 иә. Байығың келсе адамның эмоцияларын сатады ғой. Страх. Өзінің эмоциясын, өзінің страхын өзінің алдын әкеп айтып беруі мүмкін да, например, ол қорқынышқа, ұятқа жұмсайды. Любой нәрсе мысалы, иә. Сен күнде күйеуің ұрамайды дейді, ұрады дейді, онда осы күндер осындай болмайсың деген, осының сабағыма қатысты жүрсек сондай болмайды дейді. Ана сүйгенімдей болып отырады да оны. Еще бүйтеді, вентилятор қойып қой дей ма, кешкі сағат 5:30-6:30 дейін бірдеңелер істейсің дейді. И осындай күні қасынан көлік айдаған адам өтеді дейді машинаны. Машина айдаған адам өтеді дейді. Ей, машина адам күндіз ұйқы жоқ болды. Сол бүйтеді, сен бүйтеді, бала ұстаған адам қасынан өтеді дейді. Соған деп сеніп отыр анасына әйелдер. Сосын негізі қызық мына нәрсе бар. Бұл жерде адамда түп сана деген сияқты әлде отыр ғой. Түп сана деген адамның шынымен түп санасы бар ғой. Сол түп санасы қандай сөзді қабылдаса, байқайсың ба мысалы, мына өзі көлік айдайтын жігіттер біледі. Сен қандай көлік алсаң, мысалы да, мен қазір Volvo деген машинамен жүрмін. Бүкіл Алматы Volvo сияқты да. Бүкіл Алматы Volvo сияқты көзіңнің алдында бір Volvo деген машина көрінеді да. Сен қай машинаны немесе бір машинаны алғың келді? Мен өзім мысалы алғың келді, ана миың сол машинаны таба береді. Сол сияқты анау сондай машина іздейсің болмаса кейде, сондай көріп қалсаң, о, мен арнайы іздемейсің ғой. Бір алдынан шыға береді да, енді ол үшін миың іздейді да сенің, өзің айтпай. Сол сияқты анау бала ұстаған адам өтеді деген сөзде адамның өзі миы дайындап отырады да, так бала ұстаған әйел, бала ұстаған әйел, мен бала ұстаған әйел деп өтіп баратыр, өтіп баратыр деп өзі сол бастан көргісі келсе, сен өзің емес жаңағындай миың уже жаңағындай информация беріп қойсаң уже миың жұмыс істейді. Бірақ менің ойымша мынандай да, ол нәрсені тексерудің ең оңай жолы кез келген нәрсені ақылға салу керек қой. Ол логик жоқ дегенде жарайды, сен ол дінге әркімнің өз еркі бар. Бәрі мұсылман емес шығар, бәрі басқа енді христиан дін емес, енді әркім өзі біледі. Бірақ кемінде адамзатқа ортақ бір логикаға сыю керек қой енді ол. Yeah. Ол сен жағы не істейміз енді, жағы бір үйдің пеш ана жерде тұрмас деп бие группқа барып бұза бересің ба, не ол енді мысалы да. Сол бір кішкене логикаға сыя именно жаңағы феншуйдің адамдары мысалы квартира алдық деп қуанып барса, лестницаның алдында тұрса есігі прям, ол не істейді, барып бие группқа барып қырғын шығарады сияқты ана әйелше. Қырғын шығарып неғып мен үкімет берсе соның алдынан, иә, үкімет, например, үкімет беріп қалды да, оны өзгерте алмайсың ештеңеге, сыйлыққа берді. Ана әйел действительно алмай кетіп қалды сияқты ана квартираны, потому что не істеді, мына жақтағы пірі бар ғой жаңағы феншуйдың басында тұрған пірі, сол айтты, лестницаның алдынан деді тура есігің болмасын деді. Неге? Ақшаң бәрі далаға кетеді. Енді мысалы қазақстанда қаншама миллиардерлер бар деймін да, миллиардер олардың коттедждері бар.
Катеждеринде, бүкүл көп катеждеринде көрсөңүз, эсиги бирден болмайды го. Ол бийиктен фундамент салат да, астына сат салат. Иә, иә. Не болду да ол өмүрүн жолу болбай жүргөн билердер болду го. Жоо, айтып турмун го, жаңандай байыгын келсе дин ойлоп тап деген сыякты. Иә, адамдар. Сен азыр не истейсин? Адастырып жүр го. Адастырып, сен не айтасын соны? Биринчи сол өзіңді тыңдайтын аудитория істейсің сен. Адамды жындығы баштатабы ғой. Иә. Сен бірінші өзіңді тыңдата алатындай аудитория дайындайсың. Одан кейін сен кез келген айтқан сөзің заң болатындай, кез келген айтқан нәрсең тура сол болатындай осы жаңағындай жұмыс жасайсың ғой. Ары қарай өз сен не? Болды сен пірсің оларға, короче. Сенің айтқаның заң оларға. Дінді қоя сал былай, Құранды қоя сал былай. Құдайын білет Құдай бар екен. Бірақ мен не айтсам сол болу керек дейді. Себепкер осы пір шығар дейді, например, жаңағы пірлері. Мен өзім пір деп айтамын оларды. Кеше баса тұрған дейді. Пір қатындар деймін мен оларды. Пір қатын. Иә, пір қатын. Сүйтіп не істеуі мүмкін да? Сүйтіп адасып атқан халық қаншама. Календар жазып алған жаңағындай. Ойбой. Октябрьдің деген сияқты мен айттым ғой жаңа. Осы күндер магазинге шықпау керек. Собеседованияға бармау керек. Біреумен ұрыспау керек. Или біреумен достаспау керек болмаса, например, да? Дәретхана ше? Да, ну, бар шығар енді. Қажеттілікте. Иә, қажеттілік күнде бара берме дейтін сияқты ол жерде ше. Екі күнде бір барсаң жетеді деген сияқты. Сағатына қарап. Кешкі сағат 5 жарымнан 6 жарымға дейін дуалетке баруым керексің деген сияқты. Сонда соған еріп кетіп жатқан әйелдер қанша мана жерде мысалы деген сияқты. Сіз енді зерттеп көріп тұрсыз ғой соның бәрін. Мен деген қазір соның несіндемін. Ғылымындамын. Мен сол феншуй танушымын қазір. Феншуй танушы. Иә. Феншуй өзі жұмыс екен. Иә. Феншуй, феншуй. Феншуй. Иә. Суши деген сияқты ма? Суши. Феншуй. Иә. Осы сондай. Құрметті көзі ашық, көкірегі ояу халайық. Ондай дінсіз нәрселерге Құдайды ұмыттыратын болмаса діннен алыстатып жіберетін деген сияқты, Құдайдың дінінен шығарып жіберетін, ақылға сыймайтын, фенмен кептіретін, фенмен шу шығаратын сондай нәрселер болса, мен сізге бір, как бір сіздің, қайта экранның ар жағында отырып көріп отқан шығарсыз, мен сізді танымаймын, например. Мен сіздің жеке өміріңізді білмеймін, сіз кім екеніңізді де білмеймін, бірақ егер сондай нәрселер кездесетін болса, барынша алданбауыңызға, егер таныстарыңыздан біреу сондай болып жүрсе, Құдайға серік қосқызбай, ақылға келгендеріңіз дұрыс деп ойлаймын. Yeah. Одан да қызмет істеп жұмыс. Еще жаңағыдай байудың амалдарын айтады ғой олар. Осындай күні свечи жағып қой, осындай жаңағындай нәрселер айтады, еще тағы бірдеңелер бар. Финшуйға ұқсас тағы бірдеңелер. Күйеуіңнің білесің ба, туфлиінің астына 50 теңге салып күнде жібер жұмысқа дейтін, білесің ба? Салдық қой. Ойбай, сен. Мен қалай сөйлесем сен? Мен қалай сөйлесем мен? Қалай сөйлесем сен менен? Андайлар бар, күйеуіңнің ас таяп аяқ киімінің астына 50 теңге болады дейді. Любой дейді, любой елдің 50 теңгесі бола береді дейді. 50 центі болсын, 50 теңгесі, 50 сомы болсын, 50 болсын, 50, білмеймін, 50 дейді да. Күйеуінің ұлтарағының астына салып, күнде таңертең жұмысқа жібер, күйеуің үйге ақшасыз оралмайды дейді. Дұрыс қой, қайтып келген кезде сол 50 теңге тұрады. Тұрады ғой. Бір жағынан айтып отқан сөзің жаны бар. Жаны бар. 50 теңге барады. Иә, 50 теңге барады. Үйге бәрібір сол тиіммен ақшасы оралмайды деген сол 50 теңге болады. Аяғының астында ақша болады тау. Ақшаны таптап жүреді деген. Ақшаны жүрегін емес, аяғының астында сақтаған. Ол түгілі, мына біз Павел Воля деген бар ғой, білесің ба? Соның осы нелер туралы, осы феншуй не туралы әзілі бар. Иә, иә. Сонда олардың жаңағындай бір сататын дүниелер бар ғой анау. Жаңағы іші томпақ бір орыс па, не бітеді бір мынандай ғой, томпақ бір будданың бір семіз біреу, сосын жаңағы ана бірақ қалай сенімсіңдер мынаған дейтін сияқты. Иә, қолы бүйтетін жаңағы не жаңағы мысық, соның барлығын мазақтайды ғой. Сонда біз сияқты жаңағы біз енді өзіміз ақиқат діннің өкілі, ата дініміз ислам деп жүрген адамбыз. Енді ол бұлар дінді аса білмейді деген орыстардың өзі әділ кеш, соның ішінде соның өзі аналардың талқанын шығарып тастаған кезде енді ол ден сау адам, ғылымнан хабар адам. Бізде қазір ақша тауып жатқан адам, любой ценой ақша табам деген адам, ол дін туралы бірдеңе айт, сен қабылдамайды. Біреу дін туралы айтып жатса, соның астына барып, жоқ олай емес, кім айтып кепті, кім көріп кепті, мысалы да, қай жерден оқыдың, Құдай Құранның өзінде де былай жазған деп бұрмалайтындардың айтсайшы кәдімгідей. Өзі білмесе де. Білмейді оны, оқымағанды, естіп алған біреуден. Сондай әзіл бар еді ғой, білесің ба, өнер қырандарында? Мен оказывается естідім, оразаның басында 3 күн, ортасында 3 күн,
соңында үш күн сауға болады екен дейді. Кім айтса ғана оны? Сен Құран оқып жазған екен оны десе, а, сен Құран оқисың ба дейді ғой. Біздің қазақтардың өздері Құран оқымайды. Не айтылғанын білмейді, бірақ Құранда айтылған ғой деп баса береді ғой. Жоқ, сондай ғой жаңағындай нәрсе. Адастырып жатқан халықты адастырып жатқандар да өте көп жаңағындай. И көмектесіп атса да соның аяғынан шалып атқандар өте көп қой, например. Ауырған балаға болсын. Bu yüzden yani benim oyumca sol bir cüyeye kilitli olarak da kimge senemiz, kimge senbiyemiz diye yaptım. Sal bizde bunu sayesinde... Yok, kimge senemiz, senemiz bu anda onlardan kontrolü sayılmaysın o nekak. Yok yani kardeşim, sal, yok, halkın özü tarazılı olarak diye yaptım da. Ya. Aklına sal. Misal, yani, o özünde. Yani, karakş, sayesat meselesinin özünde de bizde o soğan deyin kaçım adamlar çıktı o. Ne bir sayesat kirliler? Oy, bay, Kazak'ta kurtu batkan anav, manav, kişi hangtardan giyin, bari çok boketti o. Kan, çama neler, oybay, elin bolaşağı dip, ne bir apaysaner, bir denge, bitu görek, sütu görek, el bolu üçün bay sütu görek, el bolu üçün yüzü görek, bitu görekten ayma kubiydi o. A kadar akırlar aynalık bugün gizde, sol özümüz kaldık, sol özümüzden halk kaldı. Kişiye, yendi bärimizin, alemdik sayesi jadayga balansı, el tınış bol sökende oyla oturumuz. Qayta bizden kim, prezident maalesef kişiye, kimge Putin'ge barıp, betine aytıp, eşkimde moyundamayımız dip. Ne kılıp. Жок, биз мен үйтип араздасатындай биздин шигарамы шигендеулү мемлекетпиз го, Аллага шүгүр. Я. О, кезинде баштап уже шигарамыз шигендеп алып, мемлекеттин мисалы жумуш айтор дурус келе жатыр го. Энди айтор менин оюмча мындай да, үлкен эсептен алган кезде биз жалпы жакшы мемлекетпиз го. Башка элдер менен. Энди бүкүл ошо орто азияда кадыр тынч жалгыз согуш жок мемлекет биз. Бүкіл әлемдегі кейбір енді біреуден алдамыз, біреуден арттамыз, бірақ көп нәрсе арзан дүниелер бар. Мысалы, бензин, мысалы, әлемдегі ең арзан бензиннің бірі бізде Қазақстанда. Мен әдейі соны басқа жақтың бензинін өзім санап шықтым ше. Көріп жүрміз ғой, басқа Турцияда болсын, басқа Шри-Ланкаға барғанда, Дубайға барғанда болсын, сұраймыз ғой енді бағаларын, мысалы, қалай таксиде отсаң, бензиннің бағасын сұрайсың деген сияқты, қалайсыңдар деп бензин бағасы деген сияқты ше, мысалы, пример. Бүгінгі бағдарламада біраз идея шыққан сияқты, ең басты идея қазақтар бір-біріне мейірімді болып, бір-біріне поддержка беріп, бір-біріңді қолдап, лучше еліңнің жақсы жаққа қарай өсуіне атсалысу керек сияқты. Иә. Ана пабликтардың астында біреудің өнерде шешінгені, кейінгені сені өмір алаңдатпау керек қой ол. Иә. Оны вообще бас қатыратын нәрсе емес сен үшін мысалы. Сен үшін бас қатыратын нәрсе өзіңді дамыту, өзіңнің бизнесіңді алға басқызу, отбасыңды асырау. Өткені, еліңе пайдаңды тигізу. Бір қазақ мықты болып, байып, бір қазақ мықты болса, бүкіл қазақ дамиды ғой. Иә. Еліңе пайдаңды тигізу и еліңді, например, сүйреп келе жатқан адамға, әр қазақ деген сөз. Дұрыс қой енді, еліңе елін алдыға сүйреп келе жатқан адамдарға поддержка беру. Оларды аяғынан шалмай деген сияқты. Иә. Мына жақсылық істеп отқан адамдардың бір астына келе жатқандай. Қазір жақсылық істеп отқан адамдарға негатив жазатын адамдар бар мысалы. Мен мысалы қазір ойлаймын, сіз Тоқаевқа дауыс бересіз ба? Қалай ойлайсыз? Басқа бар ма? Басқа кандидат жоқ болып тұр ғой. Жоқ қой басқа кандидат. Енді ол президент болса, соған қолдау көрсету деген нәрсе де керек дейсіз ғой. Ол, брат, қашанғы жамандай бересің оны отырып алып? Президент қылып сайлап алғаннан кейін 7 жыл отырасың ба жамандап оны мысалы? Лучше или өзгермесе президенттің жақсы жаққа қарай өзгер. Или өзің жақсы жаққа қарай өзгер. Халқыңда сол кезде жақсы жаққа қарай өзгеретін деп отырсың. Сен не өзгерте аласың, соны өзгертші дейді. Сол не өзгерте аласың, қолыңнан не келеді соны істеші. Президентке сөзің өтсе, президент өзгереді. Пожалуйста, өзгер. Елді өзгерте алсаң, ел өзгереді. Елді өзгерте алатын жоқ дегенде, иә. Жоқ дегенде оның бәрін өзгерте алмасаң, значит сен өзің жаман адамсың, значит өзіңді өзгерді. Жаман адамсың деген сияқты. Күшті идея болды негізі. Хотя бы сол нәрсені. Шамаң жетсе, ертең мақұл сайлау өте 20-шы қарашадан кейін Тоқаев сайланады деген мысалы. Басқа кандидат жоқ қой енді бәрі сол Тоқаевқа береміз енді басқа не дейміз деп отқан халық бәрі мысалы. Бәрі сол иә. Сол сөйтіп отыр. Да мақұл дауыс берді. 7 жыл ештеңе президент өзгермейтінін біліп отырсың ба алдымен? Все, остановись, бейби. Все, мәке қатып кетіп барасыздар. Оу, қалеке қатып кетіп барасыздар. Все, енді халықтың жақсы жаққа қарай өзгеруіне, еліңнің дамуына атсалыс болды. Президентіңе поддержка бер. Итак, 5 тілді білетін президент кімнен көрдің? 6 тілді білетін президентті мысалы. Жақсы политиканы жүргізіп келе жатыр мысалы, иә? Ештеңе жақтырмаймыз ғой біз. Жақсы сөз айтса, артына кірді. Иә. Жаман сөз айтса, данышпансып, өзінше көсемсіп. Жаман сөз айтсаң, сенің ақ осындай бітпейді деген. Сен сөйлемей ақ қойшы дейді. Сен сөйлемей ақ қойшы. Сондықтан бұл жерде мәселе мынау ғой. Нақты результат. Енді президент ретінде істеп жатыр ма? Істеп жатыр ма? Істесін. Оның орнына мықты кандидат шыға ма? Иә. Кейін оны сайлайық. Сайлайық, иә. Шықса, ол өзінің ісін көрсетсін деген сияқты ғой. Мәселе сөзбен бағаламайық та, іспен бағалайық та. Сондықтан ол бір-бірімізге ең басты нәрсе ананы өзгерту емес,
просто өзіңді өзгертші. Әркім өзін тураласын, өзін ең бірінші өзін дұрыстасын. Содан кейін барып айналасына жақсы позитивпен қарасын. И елдің өркендеуіне, қазақтың дамуына үлесін қоса не істей аламын дейтіндей. Үлесін де. Үлесіңді қоса алмадың ба, зияның тигізбес, пожалуйста.